түгел болса төбеде келеді. Бір тудың асына бірігіп, жауға шығатын көп туды. Батырларым, жауын жаса жер үрісі, батыр туса ел үрісі деген емес пе дана халқымыз? Мынау байтақтан жер мен бейбітін тағдыр өз қолдарында. Қауым қазақ елінің қолбасар қас батырлары, ел тағдыры өз қолдарында. Қазағының қара топырағын жатқа жаптасып, ұлымызды құл қылып, қызымызды күн қылға жоқ бермейміз. Сонарда бабаның қалған туған жерді қасқыр ханымыз қалғанша қорғауға әр дайын дайынбыз. Біз батырлар өз елімізді қорғау үшін туылғанбыз. Арба! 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 Бізге бата беріңіз! Бата! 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 Бәрекелді батырларым! Ел үшін туған өздерінде қас батырларға туған ел де жер де аманат. Жортқанда жолдары болсын, жолдастары қыдыр болсын. Әумин! Соның нәтижесінде ол қайтыс болды. Сен кінәлісің оған. Жоқ, мен Советскийді көргенімді жоқ. Алып кетінді. Ия, темір дұр есік сықырлап ашылатында қайратты тергеуге алып кететін. Қайтып келгенде қайраттың үстінде сау тамтық қалмайтын. Қайрат камерада. Шындықтың жеңілуі мүмкін емес. Мүмкін емес. Сөйлесем дауысым жетпейтін. Кез болдық мынау заманға. Шовинизм еді ғой. Басты себеп жалғанда. Елден елден жүгірген, ебелек отқа семірген. Арғымақпын кең жаратып, ақсауыт киген темірден. Ала таудай бабалар арманын жүрген. Қорлайда беріп қайтадан, титыққа орыс жетпесін. Туған жердің намысы бөтен қолда кетпесін. Абай туған жерінде бомбысын атып жарбасын, құлып тасты сындырып, өлігімді қазбасын. Жоқ, мүмкін емес. Әкет аял, пайғамбардай жасың бар, туған емес сіз секілді асылдар. Қартайғанда жүрегіңді жаралап, кесір болды біз секілді масылдар. Айналар, айналайын ағалар мен жеңгелер, кім сіздерге бұл өмірде теңгелер? Сүмірейін сот алдында отырған, бауырыңа енді кімдерден берер? Айналайын қарындасым қарағым, қолда кісен, мен айдалға барамын. Қайғы жұтып азап тартқан ағаңды. Айтшы жаным, қандай жанға баладым. Айналайын, інішегім құлыным. Сені ұласаң үзіледі жұлыным. Сенің ерке ақ жүзіңді көре алмай.
кетіріп барам. Мен айдауда қолымын. Бұл Қайраттың өлеңінен үзінді ғана. Лүп-лүп соққан балаң жүректің, өмірге деген ыстық жүректің соңғы лүпілі. Жансын. Қатын бар, еркек тұқтығы бар, адам, ақты. Иә, бұл жазықсыз құрбан бол. Жазылған игілік байлықтың иесі те халық деп онда танылған. Азаматтарының аруағы қолдасын. Қазақ мемлекеті мәңгі болсын. Қазақ көтерген ку тұң мәңгі желбіресін. Амин. Қытайдың темір ноқтасын сақтасын. Орыстың қойыс ноқтасын сақтасын. Шығыстың қаратасын сенінен сақтасын. Батыстың өсебайын сары қолқа желінен сақтасын. Коммунизмнің қайта айларыңнан сақтасын. Қаламдары батыр апаттың етек жайынан сақтасын. Қазақ мәңгі жасай берсін. Амин. Thank you.
қазақта мұндай сөз бар. Жүзден жүйрік мыңнан тұлпар. Бізден жүйрік шығып қолғанша, олардан тұлпар шығады. Санады. Бұл енді осы халықтың бір айтқан сөзі есіме оралып келеді. Адамды үшке бөлінеді. Алдын ойлап алдын шешетін адам, артынан ойлап артынан шешетін адам, түк ойлап түк шешпейтін адам үшкі көп. Ал осыны Әл-Фараби деді. Біздің Әл-Фараби бұғанымыз білейді. Алдын ойлап алдын шешетін бұл адам дейді. Артынан ойлап артынан шешетін бұл құл дейді. Түк ойлап түк шешпейтін де хайуан дейді. Алдын ойлап алдын шешетін жаңағы адам санаулыған екен. Мен әрине бұл жағынан көптеген кемістіктер жасап өткізген шығармын, бірақ өзім қолыма жинақталған, ойыма жинақталған бірнеше ғана адамды бүтін 20-шы ғасырда бізде қазақта 5-6 бар еді. Ең аяғы Сәтбай. Сәтбай секілді бір ғылым иесі бізге содан кейін келмейді ғой өзі. Осы секілді адамдар өте сирек. Бір нәрсені ескеріңдер, мынау отырған азаматтар, ана мұғалімдер, балаларға жеткізу керек мынаны. Америка халқы, Американың мемлекеті осы бізді ат шаптырып бұрын кетіп тұр ғой. Жарым ғасыр бұрын озып кетіп тұр. Мұнда бір себеп бар. Ол себеп Американың мемлекеттері осы кейінгі жылдың ішінде ылғи әгі бірінші дәрежеде жаңағы алдын ойлап алдын шешетін адамды жинаған. Сол жинау ол кім болмасын? Иә, кім болмасын? Қазақ па, ол қытай па, ол орыста да шаруасы жоқ. Бүтін әлемнен жинап тұр. Шақырып барып тұр, қонаққа шақырып барып тұр, мұғалімдікке шақырып барып тұр, лекцияға шақырып барып тұр, тіпті одап кетті көп. Жастайын балаларын одап. Осы ұрдаудың бастарды бір жерге топтаудың несінен Америка бізден озып кетті. Көп жақтан озып кетті. Осы әдісті мына 1948-45-жылдан бері қарай басқа мемлекеттерде қолдана бастады. Орыста қолдана бастады. Японияда сол. 45-жылдан бері қарай. Осы әдісті біз неге елемейміз мұғалімдер? Біз неге осы өзіміздің балалардың ішінен әгінде кереметтерді, дарындарды, дарынды балалар деген. Дарынды қазақша. Сол дарынды балаларды неге біз қорғамаймыз? Мен осы жерге 1961-жылы келдім Қытайдан. Өзім білетінмен бірнеше баланы орысша тұрып кетті. Біреу екеуінен мүлде адрес жоқ. Ұлым жылым жоғалып кетті, өліп қалды ма? Әлі бар ма? Ол белгісіз. Талдықорғаннан біреуді алып кетіп еді, ол қазір неде тұр? Новый Сибирьде тұр. Физик қазір. Орыстың атақты физигі, фамилиясы да, аты да орыс, бала шағасы да орыс, балаған тұрды орыс. Сіздің бағыңыз? Бірақ қазақ. Жоқ қазақ. Осы секілді біз үлкен шығынға ұшырап жатырмыз. Біз өзіміздің асыл дүниеміздің айырылып қалып жатырмыз. Далақтар шауып жүрміз. Мына дарынды балалар дейтін мектебі бар, 100-200-ден апарып қанып отырған. Ақшасы бар адамдардың балаларын бар сөз жүрді ғой. Бәрін ақша алу үшін. Дарынды балалардың саны аз. Мен айтып отырмын ғой, бір 20-шы ғасырдың ішінде біздің көзімізге көрінгені бір 5-6 ғана екен. Мүмкін 10-15 шығар. Ал бірақ біз соның артына түсіп осы бір ғылымды игеретін, осы ғылымды қолына ұстап отырған, осы ғылымның артына түскен, осы адамдардың артына түсіп осыны тәрбие алуға етіп жүрген адамдар бізде жоқ, қазір көзге көрінбейді айналайын. Осыны ойланыңдаршы. Былтыр түнгі сағат 10-да маған біреу телефон берді. Мен жұлып алдым. Жәке деді, әбі сіз іздеп жүрген бала дүниеге келді деді.
Қайда екен? Алматы екен. Қандай ерекшелік бар? Бір жасында хат танытты. Алла. Екі жасында шахмат ойнатты. Аты кім? Пәлем. Адресін білесің бе? Жоқ, білмеймін. Телевизордан көрсетті. Дейді. Содан кейін ойланып қалдым да таңертең ерте кімге телефон соқтым. Талғат Мамашевқа. Анау. Мистер. Білесіңдер ғой. Назарбаевтың. Назарбаевтың орынбасары ғой. Назарбаев. Мен бір шаруам бар еді, барайын ба, қабылдайсың ба деп едім. Бұл келіңіз, келіңіз дейді. Барды. Содан кейін мына осы дарынды балалар жөніндегі өзімнің азнаулық немді айттым да, айнан айна осындай бір бала келген екен, бізде адресі жоқ, аты жөнінде жоқ, сен осының артына шығып тапшы. Мынандай адамды біз ұрдатып аламыз, тағы бірі ұрдатпай деді, сен иелік қыл деді. Ол жымың етіп күліп отырды. Өзің иелік қылмасаң президенттік жиын хабарлар, айырылып қаламыз деді, алтыннан айырылып қаламыз. Деп еді, жымың етіп күліп отырды. Ол мені алжып қалған екен. Басқа ешқандай не жоқ. Алжып қалған. Сол үйінше мен хабарсыз кетті. Мен оны Талғатқа өкпелеп айтып тұрған жоқ. Талғат ол туралы бұрын ойланып көрмін. Ей, налай жігіттер, сендер мына қолымызда табиғат беріп тұрған кереметтерді, құдіретті адамды, дарын адамды, тәңірдің құдіретін беріп тұрған. Осыған бір көңіл аудар, бір ғылымды, бір қалай екен өзімді білмеймін, осыны іздей тұрған бір жолды жасаса қайды. Әңгімелесіп отыр, бүйтсек болады, бүйтсек болады. Менің қолымда буддизмнің осындай адамдарды іздей тұрған дүниесі бар менің қолымда. Мен 1946 жылдан бастап осының артынан түстім, бірақ қолымнан ештеңе келмейді. Сіз айтатын болсаңыз.